Сауд Арабиясының тақ мұрагері Ханзада Наиф ибн Абдел Азиз Әл Сауд дүние салды. Рейтер агенттігінің хабарлауынша 78 жастағы Ханзада Женевада өмірімен қоштасты. Ол мұнда ем қабылдау үшін барған. Мұрагер қан сусамыры ауруына шалдыққаны белгілі болды. Наиф Меккеде жерленді. Айта кетейік, Ханзада Наиф елдің вице-премьер және ішкі істер министрі лауазымын атқарды. Ол былтыр Сұлтан ибн Абдел Азиз Әл Сауд қайтыс болғаннан кейін тақ мұрагері болып тағайындалған еді.